Эх, достар, маған лайк басатындар өте азайып баратыр. Қараңыздар, бүгін салған видеом 9-ақ рет көрілген. О, 2-ақ лайк. Достар, көбісі маған басады, 4-5-ақ лайк, қараңыздаршы. Подписчигім онша емес, иә, 1000. 1000 дегенде 10 мыңға жетсем, достар, заброшенныйға барамын, айтып қойғанда. Қараңыздар, достар, көбісі басатыны 12, 6, 10, 2 сондай ғана лайктар, достар. Маған бір видеома, достар, қараңыздар. Менің ең қатты не үшін ютубқа деген ынтам, достар, мына видеодан ашылды маған, қараңыздар. Қазір сіздерге көрсетемін ол видеоны. Міне, достар, қараңыздар. Бұл читпен ойнаған видеом, достар, қараңыздар, қанша лайк бар. Достар, осыға мен ынтам ашылды, короче. Осы лайк көбейгеннен кейін, достар, сразу ары қарай видео түсіруді бастадым. Вот, достар, видео түсіруді бастадым, короче, маған қатты ұнап қалды осылардың, короче, лайктары, подписчик сол жиналғандары, достар, подписчиктер. Осыдан, достар, осы видеодан, короче, подписчиктер көп жинала бастады, достар, ары қарай, аз-аз лайктар жиналды. Мына видео 114 лайк жиналды. Содан кейін барып, достар, бір видеом бар қан. Маған 130 лайк жиналды. Содан кейін, достар, қан тағы қандай видеолар? Айтпақшы, достар, мен нубтың өмірін шығармай кеттім, чё-то. Айға барады, Марсқа барады, тағы қай жерге барсын, достар, комментке жазып кетіңіздер. Чё-то, достар, қараңыздар, қазір. Достар, бір прикол бар еді. Қан. Жалпы тиктоктан қарадым ол приколды, короче. Соған көп адам лайк басқан, короче, екі жүз бір бәле ма лайк болып кеткен, достар. Доктор Стрэндж, короче, осы портал, соны шығармай кеттім мен. Дейтін еді. Мынаған 108 лайк. Еще. Чё-то не бар тағы да. Қан. Ол видео. Атака Титан 9 лайк. Содан кейін қаяқта ол видео? Қазір астын қарайық, достар. Короче, осылай аз-аз лайк басады маған, достар. Короче, маған көп-көп лайк басып кетіңіздер, достар. Вот, достар, мына видеоға көп лайк басқан қараңыз. Деньги. Money. Бессмысленная трата денег. Маникюр. Короче, достар, маған көп-көп лайктан басып кетіңіздер, өтініш. Ал қан ютуберлерді қараңыздар, достар. Мысалы, Алик Виталик алайық. Достар, қараңыздар, бір шығарған, опо, опо. Дерлік. Астын көрейік. Қаш дей ма? Бұл реклама күтіп отырған, сразу былай кіре салады. Қараңыздар, достар. Бұлар жалпы бір секунд, жоқ, 10 секундтың ішінде уже бірнеше мың адам көріп тастайды да, сразу 100-ге жетіп алады ғой, достар. 10 секундтың ішінде 100-ге жетіп алады ғой. Ема. Қараңыздар, кеше шығарған видеосына 35, қанша? Короче, оқи алмай қалдым, достар. Ал егер, достар, мен дәл осы ойынды ойнап шығаратын болсам, жалпы маған онша лайк көп басылмайды. Әрине, 6, 13, 92 сондай лайктар шығар, достар. Короче, осындай, достар, сіздерге айта кетейін дегем. Осылай маған тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Сіздермен болған мен мистер Бейбіт. Келесі жүздескенше қош сау болыңыздар. Мынау менің арнам.